Assalamu alaikum, nazarlarınızda hükümet bağdarlaması. Biz atkarışı biliktiğin jımız barısın pısıqtayımız. Sizler memedetçen zğıttı aldımen, bugün söz etetin bası taqırttarda şolup etsek. Memlekettik tırgını bağası kanşalıqtı ğımbattaydı. Hükümet müşelere kol jetinde baspana 2020 bağdarlaması arqılı salınatın üyler tım arzan deyip otır. Kurlus materiallarının kını kanşalık tözgeret. Yıl elimiz boyunca 7 kurlus kombinata iske kosulmak. Кеше гана чыгарып салган 2013 жылы елimiz боюнча 6,8 миллион шаршы метр тургун үй пайдаланууга берилипти. Ягъни жоспар артыгы менен орундалган. Дегенмен осы кол жетинде баспана 2020 бағдарламасы аркылы сатылып жаткан тургун үйлөр тым арзан көрүнөт. Пәтерлердин куну шыгындарды өтөмөйт экен. Кызметтик шенин каржы саласынан өңүрлүк даму министрлигине алмаштырган Болат Жамышев осылай деп салды. Министр үкмөт отурусунда мемлекеттик бағдарламанын осы тусун кайта карауды сунуп, кай санат боюнча кандай багана белгилөө керектигин эсептеп берди. Әріптестері де онун бул сунусун орунда деп тапты. Жаңа жылдағы үкіметтің алғашқы отырысы бұл. Министрлердің жүзі жарқын, көңілдері көтеріңкі. Алайда бұл шадыман шаттық ұзаққа созылмады. Қаһарына мінген үкімет басшысы шенділер мен шекпенділерді бір ширатып алды. Өйткені күн тәртібіндегі мәселенің салмағы ауыр. Қол жетінді баспана 2020 бағдарламасының орындалу барысы. Баяғы жартас, сол жартас. Қазына қаржысы игерілмейді, құрылыс кешіктіріледі. Ситуация по жилью. Жалдамалы тұрғын үй тұрғызуға облыс әкімшіліктері тарапынан 27,5 миллиард теңге бөлінді. Оның 27,3 миллиарды игерілді. Ал қаржыны игере алмаған облыстар қатарында Шығыс Қазақстан 63 миллионнан астам, Солтүстік Қазақстан 47,6 миллион теңге. Биыл аталған әкімдіктердің басшылары тиісті шараларды қолға алуы қажет. Қол жетімді баспанаға қашан қолымыз жетеді деп жүрген халықтың арманы сағым болып кетуі ғажап емес. Бұрынғы қаржыгер бүгінгі өңірлік даму министрі Болат Жамышевтің есебі бойынша пәтерлердің құны тым арзан көрінеді, шығындарды өтемейді екен. Сол себептен 4-ші санаттағы пәтерлердің құнын 90 мың теңгеге, 3-ші санаттағылардың бағасын 100 мың теңгеге дейін қымбаттату көзделеді. Өйткені құрылыс материалдарының құны шарықтап кетіпті. Ал отандық өнімге деген сұраныс жоқ. Мы говорим, штампуем эти проекты, создаем, а их кто будет защищать, кто их будет продвигать? Біз өндірістік жобаларды жүзеге асырып жатырмыз. Ал олардың өнімдерін кім қолдайды? Отандық өндірушілер өз елінде қолдау таппағандықтан сапалы өнімдерді өзге елге экспорттауға мәжбүр. Біздің радиаторлардың қызығын Ресей көріп жатыр. Ал сендер Қытайдың, Түркияның сапасыз өнімдерін сатып алып отырсыздар. Мемлекеттік бағдарламаны жүзеге асыруға қатысты 8 өңір артта қалып келеді. Маңғыстау, оңтүстік Қазақстан, Жамбыл аймақтарында тұрғын үй құрылыс жинақ банкі есебінен тұрғызылып жатқан пәтерлерге сұраныс жоқтың қасы. Банк басшылығының пайымдауынша, жергілікті билік өкілдері қол жетінді баспана салуға құлықсыз. Бұл уәж үкімет басшысының көңіліне қонбады. Не может быть так, понимаете, чтобы одна сторона все сделала, другая сторона ничего не делает. Ну не может быть такого. Значит, банк не работает в тех регионах. Бір жақ жұмыс істеп жатқанда екінші тарап қарап отыруы мүмкін емес. Бұл банктың жұмыс жасамайтынын көрсетеді. Көрсеткіштері төмен аймақтарда отырған өкілдіктеріңіз қол қусырып отыр. Осылайша мемлекеттік бағдарламаны жүзеге асыруға жауапты барлық құзырлы орган өкілдері өз сыбағасын алды. Отырысты түйіндеген премьер-министр мемлекет басшысының тапсырмасына сай 2020 жылға қарай елімізде 10 миллион шаршы метрге дейін тұрғын үй тұрғызу тапсырмасын мүлтіксіз орындауға жетекен қадау айтты. Жоспарда уақытылы орындай алмай үкімет басшысынан сөз естіген өңірлердің бірі Солтүстік Қазақстан. Масқарасы сол облыс шенеуніктері қол жетінді баспана 2020 бағдарламасы бойынша тұрғындарға табыстаған үй кілттерін қайта тартып алған. Облыс орталығында бой көтерген екі бірдей баспана тәуелсіздік күні қарсаңында пайдалануға берілген болатын. Бірақ қоныс тойы тойланбай қалды. Құрылыс жұмыстары әлі жалғасып жатқан көрінеді. Тәуелсіздік күні облыс әкімі Самат Ескендіров жас отбасыларға пәтер кілттерін табыс етуде. Сол аула бүгін тым тырыс, ал тұрғындары өз үйлерінің табалдырығын аттамай тағы да босаға жағалап кетті.
Мемлекеттік бағдарлама бойынша салынып, халық игілігіне тапсырылған мына көп қабатты тұрғын үйде қоныс тойы әлі күнге дейін тойланған жоқ. Шенеуніктер кілттерді қайтарып алып, есіктерге қара құлып салған. Қазір мұнда тұрып жатқан тірі жан жоқ. Сырты бүтін үйдің іші түтін болып шықты. Пәтерлердің қабырғалары шатынап, құрылыс материалдары жан-жақта шашырап жатыр. Ал әрлеушілер бір бөлмеде бас қосып, ескі жаңа жылды тойлап отыр. Ал мына баспана тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің салымшыларына тиесілі. Оның да лентасы салтанатты түрде қиылғанымен құрылысы қайнап жатыр. Жауаптылар бар кінәні тұрғындарға артып отыр. Енді біз акиматқа айтып отырмыз. Кейбір адамның үйлері, пәтерлері размері өзгерген жоқ. Соларды кіргізе берейік деп отырмыз. Бізге мына затянуться еткен еще мына праздниктер. Жаңа жылда 5 күн праздновать. Сосын анау 7 күн. А документті қарау үшін тоже уақыт керек қой. После акта государственной приемочной комиссии нас. Үй жаңа болғансын, кем-кетіксіз болмайды. Ол сындарды мердігер компания түзетеді. Олар бұл жұмыстарды 2 жыл бойы жүргізуге міндеттелген. Сенсеңіз серт осы, анығы салымшылар мен жас отбасыларға тағы да амалдай тұруға тура келеді. Айта кетейік, облыс орталығында пәтер кезегінде 9 мыңдай адам тұр. Осы түйткілді мәселені шешудің орнына солтүстік Қазақстан облысы әкімшілігіндегі лауазымды тұлғалар арнамызға хабарласып, сюжетті жасаған тілшілерді жөнге салуды сұрады. Әкім қаралар баржаланы істі шалатқарған кәсіпкерлерге жаба салсақ, қаңқу сөзден құтыларымыз деп ойласа керек. Еліміздегі құрылыс саласына жан бітіріп, отандық нарықты шетелдік шикізатқа тәуелділіктен құтқарады деген жобалардың бірі үй құрылысы комбинаттарын салу еді. Индустрия және жаңа технологиялар вице-министр Альберт Раудың айтуынша, еліміз бойынша жалпы қуаты жылына 1,5 миллион шаршы метр үй салуға қауқарлы 17 үй құрылысы комбинаты салынбақ. Оның жетеуі биыл жыл соңына дейін бой көтереді деп жоспарланған. Бұл кәсіпорындар бағасы арзан үйлерді тез арада тұрғызуға, құрылысты ауа райына қарамай жүргізуге және құрылыс сапасын арттыруға мүмкіндік бермек. Бұндай комбинаттар елімізде жоқ емес, бар, бірақ көбі тоқырауға ұшыраған. Мәселен, Қарағандыда қуат көзін үнемдейтін заманауи баспана құрылысымен айналысатын зауыт тоқтап тұр. Кезінде дүрілдеп ашылған комбинаттың қуаты жылына 50 мың шаршы метр баспана салуға жетеді деп жоспарланған еді. Алайда мемлекет қолдауымен ірі өндіріс аймағында іске қосылған зауыт қазір 350 жұмысшының орнынан ебәрі 20 адамды еңбекпен қамтып отыр. Зауыт жұмысшысы Денис Хапов осыдан бір жыл бұрын аймақтағы дүрілдеп тұрған зауыттардың бірінде еңбек етем деп қуанған күндерін еске алды. Алайда оның қуанышы ұзаққа бармай, заманауи еуропалық технологиямен жабдықталған зауыт көп ұзамай жұмысын тоқтатты. Мемлекеттен тұрғын үй құрылысына берілетін тапсырыстардың жоқтығынан жұмысшылар қысқартылып, комбинаттың тынысы тарылды дейді жас маман. Я пришел, меня обучили здесь. Мені осы зауытта құрал жабдықтармен жұмыс істеу керекті. Біздің ұжым үлкен әрі бірлікте жұмыс істейтін. Ал қазір төлем ақымызды ала алмай отырғанымызға 2 ай болып қалды. Барлығы зауытқа берілетін тапсырыстарға байланысты екенін түсінеміз. Қазір айлығымыз 50 мың теңге болса да, бұл уақытша қиындықтар деп үміттеніп жүрміз. Қазақстанда теңдесі жоқ бұл комбинат үйеңкі ағашынан экономикалық әрі экологиялық жағынан аса тиімді баспаналар тұрғызуды жоспарлаған. Кәсіпорын жылына 50 мың шаршы метр үй салу тиіс болатын. Бүгінде зауыт сұраныстың жоқтығынан шағын жеке тапсырыстармен күн көруге мәжбүр. Это энергосберегающая технология, значит. Қуат көзінің үнемдейтін технологиямен салынатын бұл баспаналар өте жылы. Тастан тұрғызылған үйлерге қарағанда жылу жүйесі тиімді пайдаланылады. Тапсырыстардың жоқтығынан кәсіпорын жұмысы тоқтап тұр. Қазір зауытта тек 20 адам еңбек етіп жатыр. Ал зауыт ірі көлемде тапсырыстар алса, 350 адам жұмыспен қамтылатын еді. Комбинаттың жыл басында қысқартылған жұмысшылар алдындағы қарызы 10 миллион теңге. Бүгін бұл көрсеткіш 3 есеге азайды. Жергілікті шенеуніктер әдеттегідей бәркінаны кәсіпкерлерге артып отыр. Өз кезегінде зауыт басшылығы бұл тығырықтан мемлекеттің көмегінсіз шыға алмайтындықтарын алға тартты. Сейчас вы знаете по программе доступ. Қазіргі уақытта жергілікті және республикалық бюджеттен қолжетімді баспана бағдарламасы жүзеге асырылып жатыр. Ағаш өндіру комбинатын алдағы уақыттарда осы бағдарламаға қатысуға шақырамыз. Еліміздегі ірі жобалардың бірі саналған комбинат небәрі 13 тұрғын үй салды. Облыста 10-нан астам азамат баспана тапшылығын сезінуде. Ал мемлекет қолдауымен бой көтерген ірі өндіріс ошағының жұмысы тоқтап тұр. Елімізде баспана кезегінде тұрған азаматтардың санында есеп жоқ. Тіпті 15-20 жылдан бері кезегін күтіп саруайымға салынғандар да бар. Қостанайдағы сондай жандардың бір қатарына жаңа пәтер кілттері табыс етілді.
Баспаналы болгандардын катарында согуш ардагерлери, жетим балалар, мемлекеттик кызматкерлер жана апатты үйдөн көчкөн 17 отбасы бар. Аппак кар калктаган, ак түйүнүн карны жарылган, ак жарылкап сат, арулар шашкан шашуу. Тап бир жыл бурун осы жерде 50-нчи жылдары салынган 17 пәтерлик көне имарат туратын эски үйүн бузууга келишкендердин бири Шымберген Баймуратова еді. Бүгін міне қолына кілт дегендегі қуанышы шексіз. Бұрынғы баспанасында судың өзін сырттан таситын. Ол қиындықтар енді артта қалды. Бұрын сол әжетханамыз далада, әрде үйімізде құлып болып, әрде туалетіміз қопсалып қоямыз өзіміздің. Суға колонкаға барамыз. Қазір енді түмінік. Өзіміз көзімізге өзім сенбеймін. Мен даже бұндай уақытта осылай кіреміз деп данного года на тәуелсіздік күнімізге. Ойлағанда жоқ. Жаңа ғимарат 116 пәтерлі, соның бір бөлмелісі тол жетім Мәдина Өтемісоваға бұйырды. Оның өкіл анасы Күмісте, енді арманым орындалды дейді. Мәдинасы мемлекеттік грантпен медициналық академияда оқып жатыр. Жетім өскен жастың бар мұқтажы өтелген. Мәдинамен осы 2 жастан бері өсіп келатырмын. Осы жылы тұрмысқа шықты. Әдемі үй алып отырмыз, оған қуаныштымыз айдық. В очереди мы стояли 7 лет. Спасибо государству за заботу. Тұрғын үйдің кезегінде 7 жыл бойы тұрдым. Мемлекеттің қамқорлығына алғысым шексіз. Үй жайым бар. Енді отбасымызды кеңейту жоспары ғана қалды. Бұл жыл басынан бері облыс орталығында пайдалануға берілген 4-ші көп қабатты үй. Ғимарат рекордтық мерзім 6 ай ішінде салынып бітті. Программа «Доступное жилье» в области. Биыл қол жетімді тұрғын үй бағдарламасы жақсы жүргізілді. Құрылыс ай сайын 20-30% қарқын алып отырды. Биылғы 11 айда Қостанай облысында 200 мың шаршы метр тұрғын үй тұрғызылды. Оның ішінде жеке меншік сектордың да үлесі мол. Жыл аяғына дейін мемлекеттік бағдарламамен салынған тағы да 2 көп қабатты үй пайдалануға берілмек. Шығыс Қазақстан облысы энергетик ауылының соғыс ардагерлері көп балалы отбасылар мен бюджеттік сала қызметкерлерде қоныс тойын тойлады. Қол жетімді баспана 2020 бағдарламасы бойынша тұрғызылған үйлердің кілтін облыс әкімі Бердібек Сапарбаев табыс етті. Өңірде аталмыш бағдарлама шеңберінде 2012 жылдан бері 5 көп қабатты тұрғын үй салынған. Облыс әкімінің айтуынша жыл сайын Шығыс Қазақстан облысында 270 мың шаршы метр баспана пайдалануға беріледі екен. Бәріне рахмет айтам, сіздерге де рахметімді бірге айтам. Әр уақытта еңбекті бол, табысты болыңдар. Ал Талдықорғанда қол жетімді баспана бағдарламасы бойынша 120 пәтерлік 2 үй пайдалануға берілді. Жаңа қонысқа жайғасқан жас отбасылар қатарында мемлекеттік қызметкерлер, тәртіп сақшылары, әскерилер мен дәрігерлер де бар. 2013 жылы облыс орталығында жалпы аумағы 40 мың шаршы метр үй беріліп, 500 отбасы баспаналы болды. Ал биыл қалада 65 мың шаршы метрлік баспана салынбақ. Жалпы Талдықорғанда 2020 жылға дейін 300 мың шаршы метр баспана тұрғызылып, 7 мың отбасы пәтерлі болады деп жоспарланған. Осы күнге дейін Талдықорғанға Үштөбе қаласынан келіп жүрдім. Бүгін осы Талдықорғаннан пәтер алып, өте риза болып отырым. Қуаныштымыз. Қуанышымыз шексіз. 6 жыл күткен дүние болды бұл. 195 пәтерлік үйді тағы да келесі жылы пайдалануға береміз. Қазіргі кезде біз тапсырыстарды қабылдап жатырмыз, арыздарды қабылдап жатырмыз жас отбасылардан. Сонымен қатар 3 тұрғын үй жинақ құрылыс банкі арқылы, жинақтау банкі арқылы құрылысы жүргізілуде. Келесі жылы оны да пайдалануға береміз деген. Бағдарламамызды осы жерден тәмамдаймыз. Назарларыңызға рахмет. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.